Баршаңызға қайырлы күн достар, сіздермен бірге Мариям. Бүгін сіздермен 20 минутта дайын болатын америкалық печенье жасайтын боламыз. Жасалу жолы өте оңай. Ол үшін бізге ерітілген сары май, жұмыртқа, шекер, шоколад, ұн, қопсытқыш керек болады. Алдымен майымызды құямыз. Шекерімізді саламыз. Венчиктің көмегімен жақсылап араластырып аламыз. Жұмыртқамыз саламыз. Араластырамыз. Ұнымызға қопсытқышты салып, қасықтың көмегімен араластырып аламыз. Салып, венчиктің көмегімен жақсылап араластырып аламыз. Және де мен осындай бельгиялық шоколад қолдандым. Сіздер кез келген шоколадты қоссаңыздар болады. Немесе Қазақстан шоколадты қоссаңыздар да болады. Жақсылап араластырып, кондитерлік мешокқа салып, пергамент қағазына домалақтап құйып шығамыз. Және де 180 градуста 10-12 минутқа қызып тұрған пешке саламыз. Міне шоколадымыз дайын болды. Өте керемет, өте нәзік болып шықты. Сіздерге де жасауға кеңес беремін. Әсіресе балаларға жасап берсеңіздер болады. Және де менің каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі видеода сіздермен бірге трюфельный пирогтың жасалу жолын көрсететін боламын. Келесі видеода көріскенше.